Ауылым алтын бесігім. Жетісу облысында жыл сайын дәстүрлі түрде өтетін ауылдық мәдениет үйлері, кітапхана мен музейлер арасындағы байқаудың қорытындысы шықты. Жеңімпаз мекемелер басшыларын Жетісу облысы әкімінің орынбасары Рустам Али марапаттады. Аты байқау, заты мәдениет мекемелерінің озығы мен тозығын саралау үрдісі. Дәстүрлі шара жүйелі өткеніне биыл 5-ші жыл. Облыс бойынша іріктеле келе 30 нысан қатысты. Нақтысы тізімде 10 мәдениет үйі, 3 ауылдық клуб, 7 музей мен 10 кітапхана бар. Барларын паш етті. Іс тәжірибелеріндегі жетістіктерін жарнамалады. Қызметкерлерінің деңгейін, материалдық техникалық мүмкіндіктерін саралатты. Ауылдық мәдениет үйлердің, клубтардың, кітапхана, музейлердің рухани дамыту, жан-жақты дамыту, мынау қазақта бұлақ көрсең көзін аш дейді, сондықтан ауылда жүріп көрінбей жүрген таланттар болса, соларды шығару мақсатында жасалып жатқан дүние. Жан-жақты сонымен қатар материалдық техникалық базасында дамыту мақсатында жасалып жатқан шара. Үздіктер 3 топта анықталды. Әрбірінде 3 орыннан және 2 ынталандыру жүлдесінен бар. Мәдениет үйлері мен клубтар санатында Қабанбай ауылдық мәдениет үйі жеңімпаз танылды. Келесі топты Шанхай ауылдық кітапханасы бастады. Ал музейлер арасында Лепсі тарихи музейі 1-ші орынды иеленді. Атап өтерлігі сыйлықтар бағалы, әр мекеме жұмыстарын жандандыра түсер қажетті құралдар мен қондырғыларға ие болды. Барша мәдениет саласы, кітапхана, музей қызметкерлерінің мерекесі. Біз енді 5 жыл көлемінде жаңа форматта ауылым алтын бесігім бағдарламасы бойынша өтіп атыр. Ауылдық клубтар, мәдениет үйлері және музейлер. Сол енді ауылдық клубының атынан Ойтоғын ауылдық клубы Ақсу ауданының атынан біз бәйгеге түсіп тұрмыз. Клуб меңгерушісі 2008 жылы мәдениет саласы қолға алғалы осы салада жұмыс істеп жатырмыз. Байқау аясында үздік өнер жанашыры, үздік балалар хоры, үздік қолөнер шебері сынды 6 номинация бойынша да өз ісінің шеберлері марапатталды. Жарыс ештеңке деп мен ойлаған жоқ. Мен өзім жас кезімнен осы өнерге жақынмын. Бала туып уақыт болмаған шығар, енді мына есейген кезде осында шабыт бітіп жатыр. Мен 60 жастан бастадым, сурет салып жатырмын. 2 жыл болды. Енді өзім бір ойма кейгенді қолғаламды жасайым. Марапатта өрдісі концерттік бағдарлама қоласты. Ел жұртқа рухани азық сыйлап жүргендер бір мезет залды отырып, әуезді әндер тыңдады. Тамаша әсермен қызметтеріне оралды. Еңбек бағалануымен құнды. Әдемі Нұрланқызы, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу арнасы, Талдықорған.